Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы студияда Раухан Тұғымбаева. Қытайдың орталық банкі өзінің жеке халқаралық CIPS төлем жүйесін іске қосты. Жаңа жүйеде алғашқы транзакцияны Шведтің IKEA компаниясы Қытайдан Люксембургқа жасады. Аударым жүйе іске қосылғаннан кейін бір сағаттан соң жүзеге асты. Рейтерс агенттігінің мәлімдеуінше бұл жүйенің іске қосылуы Қытай валютасының әлемдегі ролін қазіргіден де ауқымды етпек. Тамыз айында халықаралық төлемдердегі юань үлесі 2,79% құраған. Шілдедегі көрсеткіш 2,34% етін. Осылайша аспан асты елінің төл валютасы көрсеткіш бойынша жапондық иенадан озып алға шықты. Қорытынды айдың соңында Қытай валютасы әлемдегі жиі қолданылатын рейтингтің 4-ші орнына тұрақтады. Алғашқы 3 позицияда доллар, еуро мен британдық фунт стерлинг. Германияның ең ірі Deutsche банкінің сарапшылары 3-ші 90-ның қорытындысы бойынша 6,2 миллиард евро көлемінде таза шығын болатынын айтады. Шығын 7,6 миллиард евроны құрайтын бір реттік шығындарға байланысты болып отыр. 2015 жылдың соңына қарай Deutsche банк басшылығы дивидендтерді қарапайым акцияларға түсіруді ойлап отыр. Мамандар 2015 жылы дивидендтер көлемі орташа алғанда бір акциясына 0,75 евро болады деген еді. Хабарлама шыққалы бері банктың құнды қағаздары 3,6% арзандап кетті. Бұдан басқа банк басшылығы сот пен тергеуге еткен шығын қорын 1,2 миллиард евроға ұлғайтты. Қаржы ұйымының бүгінгі жағдайы туралы нақты мәлімет алдағы апталарда шығады. Сол кезде банк басшылығы 2020 жылға жасалған стратегиясымен де таныстырмақ. Сонымен қатар қаржы ұйымы 8,000 жұмысшыны қысқартпақ. Нақты шешім қазан айының соңында белгілі болады. Банк басшысы Джон Крайен болса, жыл сайын дәстүрлі түрде бөлінетін сыйақы да биыл берілмейтін болғанын жариялады. Оған банктің жағдайы жоқ деді ол. Еуропа орталық банкіне 2%-дан төмен инфляция көрсеткішіне жету үшін 1,5 жыл уақыт қажет. Бұл туралы Еуропа орталық банкі кеңесінің мүшесі және Нидерланды бас реттеушісінің басшысы Клаас Нот мәлімдеді. Мақсатты көрсеткішке жетуге болады, алайда оған жарты бір жылдың ішінде қол жеткізуге болады деп айтуға әлі ерте. Кем дегенде 1,5 жыл уақыт керек. Бұл оңай шаруа емес. Ұзақ уақытта нақты стратегияны қажет ететін процесс. Егер инфляция мақсатты көрсеткішке алдағы 18 айда қол жеткізе алмаса, онда Еуропаның бас реттеушісі басқа шараны қолға алуы тиіс деді ол. Бұған дейін хабарлағанымыздай, биылғы жылдың өткен айында еуро аймақта дефляция қайта жанданған еді. Тұтынушылар бағасы өткен жылдың дәл осы кезеңімен салыстырғанда 0,1%-ға төмендеді. Сарапшылардың айтуынша аймақтағы инфляцияны ұстап тұрған бірден бір фактор – мұнай бағасының төмендеуі мен валюта курсының мың құбылуы. Германияның сыртқы сауда профициті тамыз айында 15,3 миллиард евроға дейін төмендеді. Германиядан жасалған экспорт 88 миллиард евроны құрады. Бұл өткен жылдың дәл осы кезеңімен салыстырғанда 4,9%-ға көп. Импорт болса өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 4%-ға артты. Осы жылдың қаңтар-тамыз айлары аралығында экспорт 6,6%-ға өсіп, 790,1 миллиард евроны құрады. Импорт 3,5%-ға артып, 626,2 миллиард евро болды. Германияның сыртқы сауда профициті 8 айда 20,5%-ға өсіп, 163,9 миллиард евроға жетті. Ағылшын банкі базалық пайыздық мөлшерлемені ағымдағы 0,5% деңгейінде қалдырмақ. Осылайша мөлшерлеме рекордты төмен деңгейде қалады. Сарапшылардың пікірінше Британияның орталық банкі активтерді сатып алу бағдарламасының көлемін бұрынғы 375 миллиард фунт стерлинг көлемінде сақтауды шешті. Елдегі қызмет көрсету саласындағы іскерлік белсенділік өсімі 42 айында минимумға дейін бәсеңдеді. Инфляция 20 ай бойы таргетті көрсеткіштен 2%-ға қалып келеді. Ал соңғы айдағы көрсеткішке қарасақ, елдегі тұтынушы бағасы нөлдік өсімді байқатты. Bank of America, JP Morgan Chase және Royal Bank of Scotland сарапшылары базалық пайыздық мөлшерлеме бойынша ешқандай болжам жасауға асықпайды. Barclays мамандары болса, Ұлыбританияда мөлшерлеме өсімін 3 ай көлемінде күтуге болатынын айтады. Бүгінге менде бар мәлімет осы, бағдарламаның электронды нұсқасын 24 кез сайтынан көре аласыздар. Эфирде келесі көріскенше аман, сау болыңыздар.